Саламатсыздар ма? Бүгін біздің шындық KZ Instagram парақшасынан бір видео көрдім. Біздің жағы 9 немесе 11-ші сынып оқушылары деп. Енді анық видеода түрлері көрсетілмеген. Жаңа мектеп бітірген туралы мемлекеттік аттестаттарды қоқыс жәшігіне тастап отқан жаңа видео салған. Енді біздің көптеген жастар мына тренд деп ойына келгенін түсіріп, ойына келгенін қазір көп істеп жүр. Мына TikTok-қа саламыз, Instagram-ға саламыз деп ойнап істеген шығар. Бірақ ол дұрыс емес. Біріншіден ол аттестатта мемлекеттік рәміміз бар, елтаңба. Екіншіден ол сіздердің 11 жыл оқыған, 9 жыл оқыған мектепті бітірді деген растайтын мемлекеттік құжат ол. Сондықтан біздің қазіргі жастарға тренд түсірем деп ойына келген түсірген дұрыс емес деп ойлаймын. Және де біздің мынау мектеп қолдан келгенше түсіндіру жұмысын үнемі жүргізіп отырады мектеп тарапы. Ал ата-аналардан сұранарым, осыны өздеріңіздің ұл-қыздарыңызға көп түсіндірме жұмыстарын жүргізіңіздер. Әлеуметтік желіге не түсіріп салып атқанын қадағалаңыздар. Себебі сіздер ата-аналар 18 жасқа толғанша заң аясында сіздер жауаптысыздар балаларыңыздың тәрбиесіне. Сондықтан құрметті біздің мектеп бітіріп жатқан түлектер, сіздерге ақ жол. Таңдаған орта арнаулы жоғары университеттерге түсіп кетулеріңізге тілектеспін.